Қыс бойы денеңізде жиналған артық салмақтардан, шлактардан осы смузиді ішу арқылы құтыласыз. Биылғы жыл мен үшін денсаулығымды реттеу, балаларымның, отбасымның денсаулығын қолға алу, тек қана дұрыс тамақтанып қана қоймай, сонымен қатар спорт және міндетті түрде ағзаңызға қажетті витаминдерді ішіп толықтыру. Қыздар, бұл жерде мен сіздерге екі түрлі смузидің дайындалуын көрсететін боламын. Жемістеріміздің қабығын аршып, барлығын дайындағаннан кейін турап алып, яғни блендерге салып, бір стакан су құямыз. Барлық құрам мөлшерін астыға жазып қалдырамын. Енді жақсылап тұрып блендерлеп алатын боламыз. Дәл осы смузиларды ішу арқылы сіздер 3 килограммнан 7-8 килограммға дейін артық салмақтан құтыласыздар, қыздар. Ал енді міндетті түрде жаңағы витаминге келсек, мен үнемі Айхербтен беремін, тез арада келеді. Мен витамин В комплекс және Д3 алып іштім, ең қажетті витаминдердің бірі. Және қуырылған осындай кунжутное масло алдым, ішінде тіпті омегаға дейін бар. Бұны салаттарға, барлығына қолдана бересіздер. Ал витамин Д3 қазір қыстың кезінде үлкенге де, кішіге де ең қажетті витаминдердің бірі. Менің промокодым арқылы сіздер де дәл осындай витаминдерге заказ бере аласыздар. Ал енді екінші смузида жасыл алма мен киви және бір пучок петрушканы жуып, тазалап, осылай блендерге салып, бір стакан су құйып, оны да жақсылап тұрып блендерлеп алатын боламыз. Пайдаларыңызға жарасын, міндетті түрде жасап көріңіз.